Қазақстан мен Қатар сауда және инвестиция саласын дамытуға басымдық бермек. Мемлекет басшысының Қатарға жасайтын сапарына қатысты сарапшылардың ойы осындай. Айтуларынша, қазір Қазақстанның инвестициялық тартымдылығы жоғары. Қатарлық бизнесмендер түрлі салада бірлесе жұмыс істеуге дайын. Қатар, Араб түбегінің солтүстік шығысында орналасқан монархиялы шағын мемлекет. Халқы небәрі 2 миллион 700 мың адам, бірақ соның небәрі 350 мыңы жергілікті қатарлықтар, қалғаны еңбек эмигранттары. Жері кішкентай, халқы аз болғанмен ықпалы зор, өте бай ел. Сондықтан сауда көлемін арттырып, байланысты бекемдеу қай жағынан да тиімді дейді сарапшылар, бірақ мұнай мен газдың үстінде отырған елді шикізатпен қызықтыра алмаймыз. Оларға керегі біздің ауыл шаруашылығы өнімдері, ет, сүт, дәнді дақылдар, бірақ алысқа азық-түлік тасымалдау оңай емес. Біздің Қазақстан теңізге шығатын жолы жоқ болғандықтан біз тек Иран арқылы темір жол мәселесін қарастырып жатыр. Дегенмен біздің тез бұзылатын жаңағы ет өнімдері, жұмыртқа, бал, бұлар Катарды қызықтырғанмен бұларға біз өз уақытында жеткізіп беру мәселесі тұрады. Яғни бізде бұл жерде әуе кеңістігін пайдалануды және оны кеңірек дамыту мәселесі күн тәртібінде болу керек. Десе де логистикалық қиындықтарға қарамастан екі ел арасындағы алыс-беріс барыс-келіс артып келеді. Мәселен, 2018 жылы тауар айналымы небәрі 430 мың доллар болса, былтыр көрсеткіш 10 миллион долларға таяды. Оның жартысынан астамы экспорт, қалғаны импорт. Байланыс сан салада жандана бастады. Бұған қос тарап та мүдделі. Мұны Қатардың 4-ші әмірі Тамим бен Хамад Әл-Тани Қазақстанға 2 жыл бұрын алғаш рет сапарлап келгенде айтып еді. Тіпті сол кезде 12 маңызды құжатқа қол қойылған. Бұл сауда көлемін жетесе арттыруға мүмкіндік бермек. Инвестиция саласында да жетістік мол. Қазір қатарлық қалталы бизнесмендер еліміздің биржасына кіріп жатыр. Тіпті жақында Қатар банкінің филиалы ашылады. Әрі мал шаруашылығын дамытуға ерекше ниет білдіріп отыр. Президент Қасым Жомарт Тоқаевтың мемлекеттік сапары кезінде жаңа инвестициялық жобаларға мән беріледі дейді сарапшылар. Мемлекет басшысы Қатардың ірі бизнесмендерімен кездеседі. Бұл пікір алмасып, түрлі бизнес жобаларды талқылау үшін керемет алаң болмақ. Яғни бір-бірімізге не бере аламыз? Қатарда немесе Қазақстанда қандай жобаларды іске асыруға болады? Соның бәрі талқыланады. Әлбетте, олардың елімізге инвестиция құюға қызығушылығы зор. Өйткені ол үшін Қазақстан қай жағынан болсын қолайлы. Оның үстіне инвестициялық жобаларды өзара жылдам іске асыру үшін өткен айда Қатармен инвестициялық жобаларды жүзеге асыру туралы заңдарға қол қойылған. Айта кету керек, қазір қатарлық инвесторлар жалпы құны 1 миллиард 300 миллион доллар болатын жобаларды елімізде іске асыру жайын қарастырып жатыр. Әзірге жол құрылысы, мұнай және химиялық өңдеу, тау-кен өнеркәсібі мен логистика салаларына қызығушылық жоғары. Ал әзірге бұл елден тартылған инвестиция көлемі 76 миллион доллар. Сарапшылар президент сапары қос елдің қатынасын жаңа деңгейге көтеріп, бұл санды еселей түсетініне сенімді. Досжан Маратұлы, Нұрболат Сұлтанхамит, Ұлттық арна.